Ассалаумағалейкум достар. Бүгін Цольманға келдік. Я если что казашка. Саламатсыз ба достар? Біз бүгін Вальбрюд деген жерге келдік. Ол Франкфурттың маңайында. Бүгін кішігірім қазақтардың жиналысы, жақын арада Құрбан айт мерекесі өтіп кетті. Соған жиналдық деп айтуға болады. Қазір астар пісіреді, барлығы жаймендеп жиналады. Соны сізге уақыт келе көрсетеміз жақынырақ. Біз қазір Ганс Цольман мырзаның фермасындамыз. Цольман мырза мерекені өткізу үшін өз аумағын қуана ұсынды бізге. Осы жерде Германияда қымыз өндіріледі. Алыста ар жақта, егер көрсеңіз, мерекеге дайындық жүріп жатыр. Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіздер. Рахмет. Қазақ Репаблик. Ал мында кизи де бар. Көріп отырғаныңыздай ферма аумағында киіз үй тұр. Өз кезінде біздің қырғыз бауырларымыз құрастырып кеткен. Цольман мырзаның осындай түркі дәстүрлеріне деген мейірімді көзқарасы бізге өте ұнады. Киіз үйдің ар жағында не болып жатқанын жақынырақ көрейік. Қазандар қызып жатыр, қазақша ән естіп жатырмыз. Ар жақта бізді қонақ етіп шақырған Асылбек мырза ет асып жатыр. Сәрсен, пышақ бұны. Қазыға су қалды. Ал, су. Асылбек, қазын өзің істедің бе? Менің қазым ғой бәріне. Мына қазанда қазір палау пісіреді. Керек жоқ бізге көмір Міне бізге қонаққа келіп отыр апашкамыз. Алматыдан келіп. Бізге плов жап, палау жасап береді. Ассалаумағалейкум достар. Бүгін Цольманға келдік. Қымыз істейтін жерде Германияда. Осы мында қазақтармен жиналып, ет асып, қуырдақ, палау. Енді қалай қуарда етті жақсылап нету керек қой, солай емес қой, ода? Айлар, а? Мына етті жақсылап қуырып дегендей, қуырдақ дегендей тез істейді, онайны тез енді келмей. Қараңдар достар, қандай дәмді. Толықтай қойды қазір шанышқыда пісіреді. Қойды газ қуырамыз. Баран на вертеле деп айтады ғой да, осындайды. Мінеке біздіңгі палатка дайын. Апамыз жинады. Жаңбыр басталып жатыр. Бұл жерде шатырларға арналған шағын орын бар. Түнеуге келгендердің бәрі осы шатырларда ұйықтайды. Қалай екен бірінші жинаған палатканы? Жақсы. Тез жинадыңдар ма? Қанша уақыт кетті? Білмеймін, бір 15 минут кеткен. Біздің шатырды іштен көрсеңіз болады. Алейкем да осылай. Осы жерде үстелдің үстін түрлі салаттар дайындап жатыр. Қараңдар достар, қандай керемет. Біздің сүйікті дәстүрлі бауырсақтардың алғашқы партиясы дайын болып қалды. Иісі деген керемет. Қуырдағымыз да дайын болып қалды. Қараңдар. Тамаша. Барлығы өте тәбетті көрінеді. Құрбан сөзі араб тілінде жақындау деген мағынаны білдіреді. Яғни жасаған сауап істер арқылы жүректі тазартып, Аллаға жақындай түсу. Ал айт мереке қуаныш деген сөз. Ал жақсы жігіттер енді, бүгін енді той болып жатыр енді, осы Құрбан айттың енді аяғы, Құрбан айт құтты болсын.
зор денсаулық бәріктеріне бәріктарында тілеймін. Ақ тілек. Сол аман болайық. Жақсыда кездесек, а? Аман болайық жігіттер. Айтсын, құрбан айттарың қабыл болсын. Бәрі жақсы болсын. Мына енді екі қой сойдық, екі қойдың енді шалып жатырмыз енді екі қойдың. Ал жарайды қазақтар, міне жиналып отырмызға. Бәрдемізге денсаулық. Осылай қызықпен ғана кездесе берейік. Бәрдемізге денсаулық. Рахмет. Аман сау болайық. Отарымыз тиіс болсын. Рахмет. Не деймін, осы құрбан айттың мерекесі құтты болсын, қабыл болсын, осы жиналып отырмыз. Бәрімізге денсаулық тілеймін. Әйтеуір осы шетелде тұрып жатырмыз, Германияда. Қазақтар жиналып отырмыз. Әйтеуір бәрімізге жақсылық тілеймін. Қазақстан алға. Рахмет. Мында балалар ойнап жатыр. Масур қалай? Жақсы ма? Балалар өзара тіл табысып, киіз үйдің ішінде ойнап жүр. Ой, қуырылып жатыр әлі. Ане, ответственный. Машалла. Кешке жасаймыз, а? Нанаш, қордақты. Қордақ дайын. Палау да дайын. Выглядит уже аппетитно. Бұндайды жеп көрген жоқпын әлі. Палауымыз дайын, шақырылған қонақтардың бәрі келіп қалды. Санаулы уақыт қалды, қазір үстел басына отырамыз. Осындай керемет палау шықты. Ас болсын баршаңызға. Түс уақыты, барлығының қарындары ашып қалды. Сондықтан тез тамақ салып үстел басына отырамыз. Ал құрметті жерлестер, сіздермен бүгін осындай үлкен жақсы ақ дастарханда кездескеніме өте қуаныштымын. Әлия көп айтты, Фол екеуі сіздер туралы. Мені қандай жақсы осындай жақсы шараларды ұйымдастырып, бастарыңызды қосып, үлкен жақсы дастарханның басында жиналғандарыңыз өте қуаныштымын. Біз отандастарымыздың арасында осындай іс-шарада болғанымызға және олармен ортақ үстел бөліскенімізге өте қуаныштымыз. Dass ihr alle in Freundschaft untereinander, mit Kasachstan bin ich ja ganz stark verbunden, das wisst ihr alle. Und das geschieht hier. Ja, danke ich euch allen und es ist für mich auch eine große Ehre, dass ihr hier seid. Danke an Sie, Herr Zollmann. Dankeschön. Міне, Хер Цольман. Қымыз сататын парвөрті. Денсаулыққа арналған бие сүтінен өндірілетін барлық өнімдер бізде өндіріледі. Ең жақсы қазақ дәстүрінен алынған. Қазақстанға үлкен сәлем. Жақында Қазақстанда боламыз деп айтып жатыр Цольман мырза. О, данке. Das ist gut. Шапандары бар, шапандары сыйлық болған Қазақстаннан. Бұл ферма бүгінде Германиядағы қымыз маманданған ең ірі және ең көне кәсіпорын болып табылады. Тракторы бар. Ханс Цольман өзін екінші буын қымыз өндірушісі деп атайды. 50 жыл бұрын Германия үшін бұл әдеттен тыс нәрсені қайынатасы доктор Рудольф Сторх нөлден бастады. Білімі бойынша ветеринар, ол соғыстан кейін бие сүтін тұтыну мәдениетімен танысып, оны Еуропада дамыту ниетімен үйіне оралды. 90 жылдарға дейін қайынатасын екеуін мазақ қылған ақымақ идея деп. Ал қазір Германияда бие сүтін өндірушілер одағы бар, бие сүтін сататын 30-дан 40-қа дейін шаруа қожалықтары бар. Рессормен істелінген тағы. Бар. Дисковый тормозаники.
Қуырып жатыр шаймен. Мінеки ет пен шұжық пісіп қалды, енді турап жатыр. Бисмилля. Картошка же крахмал, Міне ту Германияда неміс келіндеріміз ет асып жатыр. Я если что, казашка. Қазақ келіндеріміз, неміс келіндеріміз. Қараңдар қандай керемет, басты тағамымыз бешбармақ дайын болып қалды. Міне дайын болды. Ал мінеки бірнеше сағат бойы жәймендеп қуырылған қойымыз дайын болып қалды. Құрбан айт мерекелерің құтты болсын, құрбан шалып ниет еткендеріңіз ниетті қабыл болсын, жаратқан елімізге бейбітшілік, әрбір шаңыраққа, әрбір азаматына аман саулық бұйырсын. Осылайша біздің видео баянымыз бітті. Сізге ұнады деген ойдамыз. Соңына дейін қарағаныңыз үшін көп рахмет. Біздің арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Сізден лайк және пікірлеріңізді күтеміз. Кездескенше достар. Zaman ayrı benim bana kezimde